ардақты ағайын, сіздермен бірге қайырлы таң, таңғы ақпараттық сазы бағдарламасы. Бүгін тамыз айының 17-ші жұлдызы, күн дүйсенбі. Бүгінгі күндеріңізге тек қана жақсылығын, қуанышын сыйласын деп, біз бағдарламамызды бастаймыз. Дене бітімдеріңіз әдемі болып көріну үшін жаттығу жасау керек. Ендеше құрметті көрермендер, ұйқыдан ерте оянып, бізбен бірге таңғы жаттығу жасаңыздар. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Таңғы жаттығымызды бастаймыз. Сіздермен болатын мен Әсел және құрбым Райгүл. Келесі жаттығымызды бастаймыз. Қолдарымызды иық деңгейіне алып келіп, оңға қарай бұрыламыз. Бір, екі дегенде деміз бүгіліп. Солға қарай бір, екі, бір, екі, бір, екі. Тағы бір, екі, бір, екі, бір, екі. Бір, екі. Келесі бой сергететін жаттығуларымыздың бірі, бұл екі қолымызды иықтың үстіне апарамыз. Ары қарай аяқпен қимылдар басталады. Оң аяқтан бір, екі, сол аяқ. Бір, екі, бір, екі, бір, екі. Тағы бір, екі, бір, екі, бір, екі. Бір, екі. Келесі аяқ қимылдарына көшеміз. Оң аяғымыз алға, сол аяғымызды артқа жібереміз. Екі рет отырамыз. Бір, екі. Аяқты ауыстырамыз. Бір, екі. Бір, екі. Бір, екі. Қайталаймыз. Бір, екі. Бір, екі. Бір, екі. Бір, екі. Келесі жаттығуларымыздың бірі бұл, яғни саусақтарымызға, қолдарымызға арналады. Білектерге алақандарымызды қосамыз да, ары қарай бір, екі, үш, төрт, бір. Айналдыра қимылдарды жасаймыз. Бір, екі, үш, төрт, бір, екі, үш, төрт. Ары қарай қолымызды ашып жұмамыз. Бір, екі, үш, төрт, бір, екі, үш, төрт, бір, екі, үш, төрт, бір, екі, үш, төрт. Балмұздақ осыдан 2000-дай жыл бұрын Қытайда алғаш рет әзірленген екен. Оны саяхаттардың бірінде Марко Поло Қытайда жасалғанын көріп, Италияға келіп, осы балмұздақты ең алғаш рет өзі дайындап көрді. Бұл балмұздақ туралы келесі бейнематериалдан көре аласыздар. Жаздың ыстығы апшыны қуыра бастады. Енді салқын сусымен балмұздақтың саудасы қызады. Салқындаудың бір тәсілі саналатындықтан оны үлкеннің де, кішінің де қолынан кездестіреміз. Ал осы сусынға да тамаққа да жатпайтын балмұздақ жайлы не білеміз? Балмұздақ адамды психологиялық күйзеліс пен ұйқысыздықтан арылталады екен. Химиктер балмұздақтың құрамындағы триптофан деген заттың жүйке жүйесіне оң әсер ететіндігін анықтады. Ғалымдардың айтуынша, триптофанның жоғары концентрациясы жүйке жүйесі үшін тыныштандырады. Дәрі-дәрмекке тең. Ол адамның көңіл күйін көтеріп, ұйқысын реттейді. Шоколад қосылған балмұздақ осындай химиялық құрамының арқасында адамның қан қысымын қалыпқа келтіреді. Ағзаға табиғи стимулятор ретінде ықпал етеді. Балмұздақтың құрамында адам ағзасына қажетті А, Б, Д, П, Е витаминдері мен темір, калий, магний, натрий, фосфор сынды минералдық заттар мол. Сондықтан ол ағзаны салқындатып қана қоймайды, қуаттандырады. Ең бастысы, балмұздақ стресті басады. Ол сондай-ақ тамақты суыққа шынықтырады екен. Десек те оның зиянды жағы да жетерлік. Балмұздақ жоғары калориялы болғандықтан оны көп жегенде дене бітімі бұзыла бастайды. 100 грамм балмұздақтың құрамында 250-500 килокалория болады. Сонымен қатар балмұздақ басты ауыртуы мүмкін. Себебі балмұздақ жеу барысында дененің қызуы түсіп, тамырлары жиырылады. Содан барып миға барған қанның қайтуы бәсеңсіп, басты ауыртады. Диетологтар үлкендер балмұздақты күніне 2-3 реттен артық жемеген дұрыс екенін айтады. Ал кариес, атеросклероз, жүрек ауруы барларға балмұздақтың мүлде пайдасы жоқ. Сол сияқты денесін май басқан, артық салмақтан құтыла алмай жүрген жандардың да балмұздақты шектеген жөн. Әсіресе диабетімен ауыратындар балмұздаққа жоламауы керек. Міне, көпшілік сүйіп жейтін балмұздақтың осындай пайдалы және зиянды жағы бар. Олай болса, ойланып жегейсіз. Құрметті көрермендер, біздің келесі пайдалы кеңесіміз өздеріңізге арналады. Газ плитасын тазалау туралы болмақ. Yeah.
тамақ дайындағанда сүт пісіргенде газ плитасы бөлініп бізді әуреге салады. Біз оны жуып шашаймыз. Газдың бетіндегі май мен тамақ қалдықтары төгілген дақтардан да құтылудың мынадай оңай жолы бар. Ол үшін газдың тәмпірегін алып бетіне тұрмыстық фольганы жапсырамыз. Бұл тәсіл әсіресе тамақтың бетін ашып пісіргенде, тамақты мол дайындайтын той жиындарда жақсы көмектеседі. Біздің бұл кеңесіміз кәдеңізге жарасын. Рауанда батқан әр таң, әр шаңыраққа тек қана жақсылығын ала келсін деп біз бағдарламамызды одан әрмен жалғастырамыз. Негізі әр күні миллиондаған адамның жеген чипстері өздеріне қауіп төндіруде. Тіпті кейбір ұйымдар темекідегі секілді чипс қораптарының сыртында да денсаулыққа зиянды деген ескертулер жазылу керектігін ұсынуда. Чипс жеудің май ішуден айырмашылығы жоқ деген мамандар. Қатерлі ісіктен бастап салмақ қосуға, қант диабетінен бедеулікке және Паркинсон ауруымен қатар бірнеше ауруларға себеп болатынын білдіруде. Құрамында 10% мөлшерінде май және 3% мөлшерде транс майы бар чипстерден күніне 35 граммдық бір пакет жеп ішетін адам бір жылда 5 литр май ішкен болады. Әлемдегі көптеген қоғамдық ұйымдар, университеттер, қорлар чипстің зияндылығын айтып түсіндірсе де, чип ішетіндердің саны жыл сайын арта түсуде. Чипстің құрамындағы майдан басқа тұздың болуы одан да үлкен қауіп төндіруде. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мен Американың азық-түлік ұйымының айтуы бойынша, әрбір ересек баланың күніне 2, көп дегенде 6 грамм тұз және 65 грамм май жеу керек. Күніне 2 пакет чип ішетін адам бұл мөлшерден артық жеген болады. Шамадан тыс шелінген май және тұз холестерин, миокард инфаркты және паралич сияқты қауіпті ауруларға жол ашады. Англияда YouGov атты ұйым тарапынан жасалған зерттеуде халықтың 3-тен 1-нің әр күні бір пакет чипс жейтіні, 3-тен 2-сі аптада бірнеше пакет чипс жейтіні мәлімделді. Чипстегі қауіптердің маңыздылығына тоқталып, осы мәселе бойынша кітап жазған Майкл Мосс ондаған жыл зерттеу жүргізіп, үлкен азық-түлік өндіретін фабрикалардың майда тәбетті қоздыру орталығына әсер ететін өнімдер шығаратынын мәлімдеді. Қазіргі таңда чипстердің өзіне тәуелділік қалыптастыратынын айтқан Мосс, чипстерді тістеген кезде дауысы қаншалықты қатты шыққан сайын адамның соншалықты көп чипс жегісі келетін сезім пайда болады дейді. Кішкентай баладан еңкейген қарияға дейін ұстайтын телефонға қап қаншалықты қажет? Бұл туралы келесі бейнематериалда. Телефон қаптары гаджеттерден қалмай, соларға сай дамып келеді. Қап телефонмен жұмысты ыңғайлы қылудың амалы. Оны таңдау телефон моделі мен жеке талғамға байланысты болады. Алайда олардың қажеттіліктері бар ма? Біріншіден қап телефонды қорғайды. Силикон не былғардан жасалынған телефонға берік кигізілетін қаптар шын мәнінде телефонды кірден, шаң тозаңнан, тырналудан, судан қорғайды. Ал салып қоятын мата қаптардың қорғанысы шамалы. Сенсорлы телефондарға бетіне қорғаныс пленка жабыстыру жетеді. Алайда қап телефонның сәнін бұзып, көзге оғаш көрсетуі мүмкін. Қалтафонды құлатып алу қорқынышы мен телефон әдемілігі арасында қайсысын таңдайсыз? Қап телефонның келбеті, яғни көпшіліктен ерекше боламын деген жандарға телефон қаптары таптырмас зат. Көңіліңізге қарай қаптарды ауыстырып тұрсаңыз болады. Назарларыңызда тастармен әшекеленген қаптар, тоқылған қаптар, түрлі логотиптері бар қаптар. Алайда сәнге еремін деп қолдану оңғайлығынан арылмаңыз. Көп жағдайда қаптың кесірінен телефон пернелері әрең басылып, экрандағы суреттер көрінбей, шеткі батырмалар мүлдем басылмай қалады. Бірақ кейде қап телефонның ақауларын, сынған, тырналған жерлерін жасыра алады. Қап қолданысты жеңілдетеді, яғни заманауи қаптардың қолға қыстыратын, асып қоятын баулар бар. Олар қолданысты әлдеқайда жеңілдетеді. Үлкен ұялы телефондар мен планшеттерді тұрғызып, видеоларды қарауды ыңғайлы қылады. Кей жағдайларда телефон қабы таптырмас дүние болса, кейде телефонмен толыққанды жұмыс жасауға бөгет болатыны да рас. Ал сіз телефоныңызды қапқа саласыз ба? Қысы жазы дүкен сөрелерінен кетпейтін капуста адам денсаулығына пайдалы. Капустының құрамында лактоза, минералды тұздар, қант, басқа да дәрумендер бар. Капуста Қазақстанның кез келген жерінде өседі. Бұл туралы алдағы бейнематериалдан көріп біле аласыздар.
қысы жазы дүкен сөрелерінде кетпетін қырыққабат асқазан жарасына ем. Құрамындағы күкіртпен хлор шектің шырышты қабығын тазартады. Бас ауырғанда, буын сырқырағанда қырыққабаттың жас шапырағын денеңізге жапсырсаңыз, дертіңіз жеңілдетеді. Ал бауыр ауыратындар 100 грамм қырыққабат сөліне 200 грамм сәбіз шырынын ішкен абзал. Бұл көкөністі ашту әдісі ежелгі Грекия, Рим және Қытайдан бастау алған. Бүкіл Еуропаға танылған тағам түрі бізге Моңғолиядан келген көрінеді. Ашылған қырыққабат кальций, магний, йод, фосфор сынды микроэлементтерге бай. Ол асқа деген тәбетті ашып, асқа деген қорғаныштық қызметті жақсартады. Тағамның бұл түрін асқазан сөлінің қышқылылығы төмендегенде шектердің жұмысын жақсартуға пайдаланған жөн. Тіпті ежелгі римдіктер қырыққабатты әртүрлі аурулардың өзгерістерін және терінің қабыну жағдайын емдеуде қолдана отырып, оны керемет көкөніс ретінде бағалаған. Құрамында теріге, тырнақтарға және шаштарға керемет әсер ететін күкірттің қосылыстары бар. Қырыққабаттың құрамында ісікке қарсы, сондай ақ қалқанша безінің жұмысына себепші болатын заттар да бар. Ол сонымен қатар дене температурасын белгілі деңгейге дейін реттей алады екен. Сондай ақ ас қорыту және тыныс алу жүйелерінің дұрыс жұмыс жасауына мүмкіндік туғызады. Ісікке қарсы антисептикалық және ауырсындырмайтын әсер береді. Дәрумендердің минералды тұздардың байлығы, төмен нәрлілік, ағзаға деген пайдалы әсері қырыққабатты арықтау үшін арналған емдемдердің бағалы құрамдас бөлік етеді. Және де қырыққабат ең маңызды рөл атқаратын көкөністердің бірі болып саналады. Сонда яқы біздер бүгін компьютерлік шықаның шығу тарихы туралы айтатын боламыз. Ол 1946 жылы шын мәнінде компьютерлік құрылғысы бар электрондық компьютер шығарылды. Ал қазіргі заманда компьютерсіз іс бітпейді. Ал біздер бүгін компьютерлік шықаның шығу тарихына тоқталып өтеміз. Компьютер қолданушылардың арасында Билл Гейтстің есімі кең тараған. Қазіргі заманауи компьютерлердің жұмыс істеуі сол кісінің арқасында десек те артық емес. Бірақ қазіргі заманауи компьютерлердің пайда болуына тек бір адамның еңбегі түрткі болмады. Неге тышқанды ойлап тапқан адамның есімін білмейміз. Оның да жасаған еңбектері бар емес пе? Бұл олқылықтың орнын толтыру үшін біз компьютер тарихын парақтап, тышқанды ойлап тапқан адам туралы айтпақпыз. Олай болса, заманауи тышқанның прототипі Дуглас Карл Энгельбарттың құрылғысы туралы кеңінен білгеніңіз жөн. Карл Дуглас 1925 жылы 30 қаңтар күні Портленд қаласының маңында дүниеге келген. Балақай жергілікті мектепті бітіргеннен кейін сол жердегі инженер-электр мамандығы бойынша университетке оқуға түседі. Алғашқы компьютерлік тышқан X және Y позицияларын индикаторы деген атауға ие болатын. Бұл құрылғы ARPANET Network Information Center жобасы іске асып жатқан кезде пайда болды. Сол кезде қолданыста болған манипулятор жұмыс істеуге ыңғайсыз әрі өлшемі жағынан үлкен болғандықтан Дуглас Карл жаңа құрылғыны ойлап табуды көздейді. Қарапайымдылығы мен тиімділігінен көзге түскен құрылғыны Дугластың әріптестері белсенді түрде жетілдіре бастайды. Кейін Билл English тышқанның жұмыс істейтін нұсқасын халық назарына ұсынған. Қазір бұл құрылғыға қарасақ тышқан деп айту қиынға соғып тұр. Энгельбарттың тышқаны ағаш корпуспен темірден жасалған дөңгелектермен жабдықталды. Бұған қоса құрылғыда қызыл пернесі болды. Бірақ 40 жылдан кейін бұл құрылғы миллиондаған компьютер қолданушылардың нағыз көмекшісіне айналды. Саяхатқа шығарда чемодан жинау деген қандай керемет әсер десеңізші. Әлем картасында бізді күтіп тұрған талай жүздеген жерлер бар. Арнамыздағы саяхатқа міндетті түрде қандай киімдер алып шығу қажет? Келесі кеңесімізге назар аударыңыздар. Саяхатқа шығарда чемодан жинау қандай керемет әсер десеңізші. Әлем картасында бізді күтіп тұрған жүздеген жерлер бар. Арманыңыздағы саяхатқа қандай киімдерді міндетті түрде салып алу керек? Кеңестерге назар аударыңыз. Күздік кеудеше. Жазғы гардероб тек жеңіл киімдерден тұрады деп ойламаңыз. Ауа райы сіздің көңіл күйіңіз сияқты құбылмалы. Егер күндіз күнге күйіп жатсаңыз, кешкісін желкенді қайықпен желге қарсы жүйткуіңіз мүмкін. Немесе жаңбырда айтып жаумайды. Су киімі бірнеше болса тіптен жақсы. Демалыста 100%-ға босаңсып кетпеңіз. Бет әлпетіңізге, киген киімдеріңізге аса назар аударыңыз. Сондықтан түстері, фасондары әртүрлі екі су киімін алып алыңыз. Жағажайда көпшіліктің назары сізде болсын. Жолақты киімдер немесе теңіз стиліндегі жеңіл киім алыңыз. Көк, ақ жолақты киім әрдайым сәнді көрінеді, әрі төзімді келеді. Сонымен қатар жолақты футболкалар, боксеркалар мен поло джинсы мен белдемшемен және жазғы гардеробтың кез келген киім
киімімен жақсы жарасады. Қысқа белдемше, тізеге дейін белдемше де болады. Қарындаш белдемше болса тіпті жақсы. Футболкамен кигенде спорттық стиль ретінде көрінеді. Ал белдемшені жейдемен киіп алып, жергілікті деликатестен ауыз тию үшін мейрамханаға барсаңыз да болады. Джинс, оларсыз қайда? Кез келген елде демалыс үшін ең ыңғайлы, ең төзімді бұйым. Егер джинс маталарына қарсы болсаңыз, жеңіл шалбар таңдап алыңыз. Құрметті көрермендер, бізге берілген аз уақыт өз мәресіне жетті. Мен сіздермен ертең дәл осы уақытта кездесетін боламын. Амандықпен көріскенше ағайын. Мен іздеймін басқа жанды, сен күтесің басқаны. Өмір өзен ағар арнасы. Сезім оты босқа жанды, өмір бізді қоспады. Тағдыр жолы қарама қарсы. Мен іздеймін өзге жанды, сен күтесің өзгені. Жанымыздың тілегі басқа. Бізге ғанша көз қадалды, бізге ғанша кез келді. Ғашықшандар жүрегі басқа. Сенің жалғыз жүрегім, менің жалғыз жүрегім. Екі жүрек бір соғар, болар ма алда бір өмір? Кездеспейміз неге біз? Созылады жол егіз. Бірімізді біріміз аңсал, мен жалғыз жалғыз келеміз. Аңсал, мен жалғыз жалғыз келеміз. Көңілде мұз, санада қырау. Бәлкім сенде іздеп мені, жүрмекенсің таба алмай. Қайғы кешіп қалады мынау. Сенің жалғыз жүрегім, менің жалғыз жүрегім. Екі жүрек бір соғар, болар ма алда бір өмір? Кездеспейміз неге біз? Созылады жол егіз. Бірімізді біріміз аңсау, мен жалғыз жалғыз келеміз. Аңсау, мен жалғыз жалғыз келеміз. Жалғыз жүрегім, менің жалғыз жүрегім. Екі жүрек бір соғар, болар ма алда бір өмір? Кездеспейміз неге біз? Созылады жол егіз. Бірімізді біріміз аңсау, мен жалғыз жалғыз келеміз. Аңсау, мен жалғыз жалғыз келеміз. Аңсау, мен жалғыз жалғыз келеміз.